Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Сіздерді арықтататын үш нәрсе. Үш нәрсені күндегі рационыңызда осы нәрселерді ауыстырсаңыз, арықтайсыздар. Қазір сіздерге айтып өтемін, каналға жазыл. Күнделікті ішіп жүрген газдалған сусындар, сонымен қатар кола, пепси, редбул, дизи, соның бәрін жай суға ауыстырыңыз. Ондай нәрсе мүлдем ішпеңіз. Оның орнына жай таза газдалмаған су ішіңіз. Ол бір. Екіншісі, ұн тамақтарын азайтыңыз. Бір күнде үш кусок қара нан жесеңіз, бір тәулікте сол жетеді үш кусок. А қалғандары еще рационыңызға капусталардың түрін қосыңыз. Ол сіздің салмағыңызды өте қатты арықтатады. Ал айтайық неге деп. Қараңыздар, газдалған және тәтті сусындар біріншіден ол ағзаға зиян, қанның құрамында қанттың мөлшерін жоғарылатады. Сонымен қатар олар асқазан жарасын, гастрит және ағзадан кальцийді жуып тастайды. Кальцийді шайып шығарады ағзадан. Сосын сүйектеріңіз сынғыш болады. Ол бір. Екінші, яғни сізде инсулинге төзімділік пайда болуы мүмкін, қант диабетінің шақыруы мүмкін. Мына тәтті сусындар, энергетиктер, сондықтан ол сусындарды ішуге болмайды. Екінші айтқаным ұнтамақтары. Ұнтамақтары, оның калориясы ол тез ағзаға сіңіріледі де, ағзаға тез сіңіріліп, тез май жиналады да, адамның ағзасы қарнаша береді. Ондай тамақтарды жеудің қажет жоқ. Қандай тамақтар жеген дұрыс? Құрамында белок бар, ет, майлы тамақтарды тоже кішкене шектейміз. Яғни белок, көкөністер, осындай тамақтарды жеген дұрыс. Ал айтып келе кеткенде капуста өнімдерін қосу, ол зат алмасуды жақсартады, ішек жолын жақсартады. Яғни асқазан ішек жолын тазалап шығады, әлі зат алмасуды жақсартады. Запорлар болса оны емдейді. Сосын бетімізде әртүрлі дақтар, терілер немесе угриға бейін болса, осы капуста өнімдері ағзаға өте пайдалы. Сонымен қатар бұл капуста өнімдері, егер сіз жүктілікті, яғни жоспарлап жүрсеңіз, немесе 12 аптаға дейінгі жүктілікте ағзадағы бүкіл витаминдермен, дәрумендермен, минералдарға толтырады. Егер сіз осы мен айтқан нәрселерді істесеңіз, зат алмасуыңыз тездетіп, салмақ тастауыңыз тездетеді. И салмақ тастауыңыз жеңілдейді. Сау саламатты болыңыздар. Егер осы ақпарат пайдалы болса, лайк басып, таныстарыңызға жіберіңіздер. Сіздермен болған бүгін талап қыздық.